бүгінгі таңда білім берудің сапасын арттыру маңызды мәселе екені белгілі осы орайда елімізде мектеп оқушыларын жоғары оқу орындарына түсуге дайындайтын арнайы орталықтарда жұмыс істеуде соның бірі юстади тәуелсіз аймақтық тестілеу орталығы жалпы ол 2009 жылдан бері білім беру қызметінің арғында жұмыс істеп келеді бүгінде қазақстанның түрлі аймақтарында 21 орталыға орталық ашылған ал көкшетау қаласында осы бағытта қандай жұмыстар атқарылуда бүгін біз осы тақырыпты талқылайтын боламыз бізбен тікелей байланыста облыстық аймақтық тестілеу орталығының директоры бақыт теңселұлы шығып отыр қайырлы күн армысыз бақыт теңселұлы юстаdи республикалық тестілеу орталығының іргесі ақмола облысында қашан қаланды юstаdидің орталығының тарихына көз жүгіртетін болсақ біздің негізі іргетасымыз тасымыз 2009 жылы басталады алматы қаласында ашылды Көкшітау қаласында 2017 жылы март айында ашылды бүгінгі күнде бізде елімізде 21 17 қаламызда кереметтей 21 орталығымыз бар Ә, біздің негізгі бұл тарихына жаңағыдай айтып өткеніміздей көз жүгіртіп қарайтын болсақ 2009 мың жылы біздің бас директорымыз ә, рахмани жанат ағамыздың інісі тест тапсырады тесттен өте төмен балл жинайды бала и бұл семьяда үлкен бір андай стресске алып келеді сол себепті біздің бас директорымыз осындай орталықтарда ашуға ә, бел болады. 2009 мың жылы негізгі бізде екі мыңнан астам видео материалдармен сабақтар түсіріледі еліміздің керемет мұғалімдерімен Ө, сол видео сабақтар бізде қазір сайттарымызда ютади парақшасында тегін жарияланған негізі басы осылай басталған осы ос, содан келе бүгін күнде біз баға ә, басында айтып өткендей 17 жеті қаламызда кереметтей 21 бір орталығымызды аштық ұлттық бірыңғай тестілеуге дербес дайындалуға бола ма иә бұл жерде әрине дербес дайындалуға болады бала егер он жыл бойы бұл ұбт дегеніміз баланың он бір жыл бойы жинаған білімінің нәтижесі егер бала он жыл бойы уақытын бос өткізбей мұғалімдерді тыңдап сабақты уақытылы орындап жүрген болса ойынға көңілін аудармай бұл жерде бала өзінің дербес дайындалуына жеке дайындалуға мүмкіндік көп бала жеке дайындалады бұл жерде белгілі бір орталықтарға барып қажет емес Ө, бізде мысалы қаланың оқушыларына мүмкіндік көп біздің орталыққа келіп дайындалады ө, түсте сабақтар аяқталғаннан кейін үш жарымнан кешкі сағат жеті елуге дейін біздің орталықта бала дайындалады және айында екі рет үш рет бізде тегін тестілеулер өтеді именно біздің орталықтың оқушыларына ал ауылдық балаларға келетін болсақ ол кісілерде мүмкіндік ө, біз ол кісілерге мүмкіндікті бердік демалыс уақытында демалыс уақытында екі апталық қазір біз алда жоспарлап отырмыз екінші қаңтардан бастап он жетінші қаңтар аралығында екі апталық интенсивті курс дейміз жеделдетілген курс өткізейік деп жатырмыз біз күз кезінде өткіздік ондай курсты ауылдан бізде елуге жуық оқушы келіп оқып өздері разы болып қайтты және де осы қыста болатын интенсивный курсқа келуге қазір оқушылар дайын сондай көмектер ауылдан келген балаларға көрсетіп жатырмыз қазір әрине мүмкіндік бізде қалай айтсақ ауылдан ашуға кішкене қиынырақ сондықтан ауылға ауылдағы оқушыларды біздің орталыққа шақырып дайындап жатырмыз бүгінгі күні ұлттық бірыңғай тестілеу біздің еліміздегі ең көп талқыланған емтихандардың бірі болып табылады оған дайындалуға қанша уақыт қажет негізі бұл жерде дөп басып айту қиын қанша қанша дайындалуға уақыт керек деп бұл жерде басында айтып өткеніміздей бұл баланың бірінші сыныптан он бірінші сыныпқа дейінгі білімінің көрсеткіші бала бірінші сыныпқа келіп жатқан жоқ ол балаға біз негізі орта есеппен алып қарағанда алты ай уақыт жеткілікті өйткені бала ол тақырыптарды өткен оны дұрыстап қайтадан балаға түсіндіріп мысалы математика болса шешу жолдарын қазақстан тарихы болса мысалы тас дәуірінен бастап дұрыстап балаға түсіндірсе алты ай төрт ай аралық жеткілікті негізінде ұлттық бірыңғай тестілеуден бөлек қандай тесттер өткізесіздер олардың ерекшелігі қандай ұлттық бірыңғай тестілеуден басқа бізде қазір көп тесттердің түрі көп мысалы мұғалімдердің біліктілігін тексеру тесттары мектепішілік бақылау оқу жетістігін сырттай бақылау айлсқа дайындық осы тесттердің барлығы бар бізде Ө, біздің орталықтың ерекшелігі Ө, бізде былай орысша айтқанда бәрі прозрачно дейміз ғой Ө, бала тест тапсыруға келгенде бізде әр баланың жеке орындарға отырылады әр баланың мысалы бізде компьютерлік залдар бар Ө, бір екі ауысыммен өтеді таңертең және түсте таңғы ауысымда жүз елу оқушы тесттан өте алады түстен кейін де жүз елу оқушы тесттан күніне үш жүз оқушыны тесттан өткізе аламыз әр оқушының үстінде бейне бақылау камералары орнатылған бұл жерде оқушы Ө, егер шпаргалка қолданса телефон қолданса бізде ситуационный центр орталығы бар астанада содан операторлар көріп балаға екі рет ескерту беріледі екі рет ескертуден кейін егер оқушы тағы да үшінші рет қайталанатын болса бұл жерде компьютер автомат түрде сөніп қалады негізгі ерекшеліктерге тоқталып өтсек бүгінгі күнде 2017-2018 оқу жылы бізде осы қазақстан бойынша 5800 оқушы түлек біздің орталықта оқып шықты солардың 92 екі пайызы бүгінгі күнде грантқа түсті бұл дегеніміз мен ойлаймын керемет көрсеткіш және физика математика таңдаған оқушыларымыз 100 процент грантқа түсті ә, тағы да бір осы жаңа оқу жылына ә, информация ретінде айтып кететін болсақ біз оқушыларымызды негізі жүз жиырма бес білім беру орталығымен бірге ә, оқушылар жігерлендіру мақсатында шетелге өзіміздің қазақстан еліндегі кереметтей демалыс орындарына апаратынбыз биыл жүз жиырма бес білім беру орталығының генеральный директоры әлібек есенов мырзаның қолдауымен кім ұбт дан жүз балл жинайды сол оқушының әр, әр оқушыға біздің орталықта оққан бір миллион теңгеден сыйақы ұсынуға дайын юстади тестерін қалай алуға болады юстади тестерін алу өте жеңіл біздің ютест парақшамызға кіріп тіркеліп Ө, сіздің мысалы балаңыз не өзіңіз тіркеліп Ө, тапсырыс қалтырасыз біздің операторларымыз тапсырысты көріп сізге балаға жаңа не сізге жеке әрқайсыңызға андай жеке дара дейді ғой индивидуальный жеке дара тест кітапшаларын дайындап қояды сол белгіленген күні сіз келіп өзіңіздің тест кітапшаңызды алып кете аласыз ustady сынақтарды өткізумен қатар тағы қандай қызметтер көрсетеді Ө, біз тест сынақтарынан басқа балаларды ұбт ға дайындаймыз Ө, курстар өтеді бізде бес пән бойынша дайындық ол жерде үш основной предмет негізгі пән математика сауаттылық оқу сауаттылығы қазақстан тарихы және баланың өзінің таңдаған екі профильный предмет дейміз ғой бейіндік пән осы бойынша дайындықтар өткіземіз және мектепке дейін, дейінгі дайындық ағылшын тіл курстары осылардың барлығы біздің орталықтарда өтеді бүгінгі күнде біздің көкшетау қаласына келетін болсақ 19 мұғалім сабақ беріп жатыр оның бізде оны қазақ топтарына берсе тоғызы орыс топтарына береді бізде топтарға келетін болсақ бір топта 12 екі оқушы болады одан артық болмайды және бір бізде сабақ 80 минут өтеді 80 минуттың ішінде мұғалім 12 оқушыға толық үй тапсырмасын да сұрай алады толық өзінің беретін бағдарламасы бойынша жеткізе алады оқушыға сіздің білім беру холдингіңіз астанадағы жеке мектепті ашты онда оксфорд пен кембридждің болашақ студенттерін оқытады бұл жоба туралы көбірек айтсаңыз ә, бізде иә бұл ә, біздің юстайдың ішіндегі ә, біздің дочерная компания ашқан кереметтей мектеп бұл жерде қазір өзіміздің болашақпен оқып келген ә, түлектеріміз жұмыс жасайды оксфорд кембридж бітірген түлектеріміз бұл негізгі мақсаты топ университет мира дейміз ғой әлемнің мықты университеттері бұл жерде америка жаңағыдай франция сол кембридж оксфорд мысалы біздің ә, назарбаев университеті де бар соған балаларды дайындаймыз бұл жерде балаларды дайындағанда оныншы он бірінші сыныптың балаларын дайындайды ә, негізгі ә, бағыты бойынша дайындалады біреу мысалы айтайық жаңағыдай ұстаз болғысы келеді біреу мысалы айтайық космонавт болғысы келеді сол баланың бағытына қарай дайындайтын мектеп бұл мектеп жайлы ойлаймын енді болашақта әлі көп еститін боласыздар бұл бізде жаңадан басталып жатқан жоба бүгінгі күнде ол мектебімізде қазір елуге жоқ балалар оқып жатыр бақыт теңселұлы бізбен бірге тікелей байланысқа шығып сауалдарымызға жауап бергеніңіз үшін алғысымызды білдіреміз алдағы еңбектеріңізге жеміс тілейміз ендеше мезгіл хабарының кезекті шығарылмы осымен аяқталды келесі жүздескенше аман сау болыңыздар